Арал өңіріндегі қасірет салдарынан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік қорғау туралы заң қалай орындалып отыр? Осы өңір тұрғындарының әлеуметтік экономикалық құқықтары қаншалықты қорғалуда? Назардан тыс қалып отырған тұстары қандай? Міне осы өзекті сауалдарды жан-жақты зерттеген аналитикалық топ қоғамдықтың да өткізді. Аталған заң осыдан 30 жыл бұрын қабылданғанды, содан бері біраз баптары алынып тасталды. Ал шын мәнінде экологиялық өңірдегі ахуал мәз емес, ол қоршаған ортаның экологиялық тұрғыда қауіпсіздігі. Денсаулық мәселесі оның ішінде аурушаңдық көрсеткішінің өсуі. Мүгедектіктің көбеюі, онкологиялық ауруларға шалдығудың жиілеуі. Заңға сәйкес пайыздық мөлшерлеменің барлық тұрғынға толық төленбеуі. Басқа қалаға уақытша қоныс аударғанда экологиялық коэффициенттің ескерілмеуі сынды мәселелер жетерлік. Бастамаларды қолдау бірлестігі осы бағытта жеті талдау жасаған. Әлеуметтік экономикалық бағытта да, құқықтық бағытта да. Қоғамдық тыңдауда осы зерттеу жұмысы жария етілді. Және алдағы уақытта бұл мәселені халықаралық ұйымдар арқылы зерттеу көзделуде. С мая 2022 года мы осуществляем проект защиты социально-экономических прав населения Приоралья. Осы жылың мамыр айынан бастап, Арал өңірі тұрғындарының әлеуметтік экономикалық құқықтары туралы жобаны игеруді бастадық. Арал өңіріндегі қасірет салдарынан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік қорғау туралы заңының қабылданғанына 30 жыл болды. Бұл уақыт ішінде ол бірнеше мәрте өзгерістерге ұшырады. Көп баптары алынып тасталды. Жеңілдіктер жойылды. Біз төрт аймақта әлеуметтік аудит жүргіздік. Ол Қызылорда, Ақтөбе, Түркістан, Ұлытау облыстары. Әлеуметтік аудит бойынша толыққанды аналитикалық есеп жасалды. Заңға құқықтық аудит те параллель түрде жүргізілді. Соның нәтижесімен ұсыныстар дайындалды.